отырар ауданында заманауи күн электр станциясы іске қосылды қуаты елу мегаваттық кешен шетелдік инвесторлардың көмегімен салынды жоба құны жиырма бүтін оннан 7 миллиард теңге 100 гектар аумаққа 93 үш мыңнан астам күн панелі мен қосалқы электр станциясы орналасқан бұл тораптар 7 шақырымдық желі арқылы жергілікті электр жүйесіне қосылады жалпы түркістан облысы энергияны сырттан импорттайды қажетті энергияның 30%-за баламалы қуат көздері айта кетейік президент жолдауда қазақстан электр қуатын басқа жақтан алмауға тиіс яғни көршілес елдерге тәуелді болмау керек деген болатын бүгінде облыста жалпы қуаты 362 мегаватт болатын 25 жаңартылатын энергия нысаны бар